Қытайда өткен тәулікте COVID-19 дертіне шалдыққан 62 адам тіркелді. Олардың 59-ы сырттан келгендер, 2 адам қайтыс болды. 1190 адам әлі де ауруханада жатыр. Аспан асты елінің мемлекеттік комиссиясының мәліметі осындай. Ал өткен түні 76 күн бойы карантинде болған Ухань қаласы ашылды. Шаһарда 4-ші күн қатарынан коронавирус жұқтырған адам тіркелген жоқ. Қазір бізбен Қытайдағы әріптесім Ботагөз Сырғабаева тікелей байланыста. Ботагөз, Ухань қаласы көптен күткен карантиннен қалай шықты? Армысыз Марал, естеріңізде болса, Ухань қаласы қаңтардың 23-інде карантинге жабылған болатын. Екі айдан астам уақыт бойы шахар жабық болды. Ал наурыздың 25-нен бастап денсаулығы жақсы деген анықтамамен қалаға кіруге рұқсат етілді. Енді бұнда әуе, құрылық және су арқылы жүретін көлік қозғалыстарының жұмысы жанданды. Халық та сыртқа шыға бастады. Жалпы Уханьның ашылуы жайында Бейжің тұрғындардың пікірін білгенбіз. Тыңдап көрейік. Ухань қаласы карантиннен шықса, Қытайдағы жағдай тұрақталды, қауіп төніп тұрған жоқ деген сөз. Енді Ухань тұрғындарының күнделікті тыныс-тіршілігі бұрынғы қалпына келеді деп үміттенем. Эпидемия жақын арада аяқталады деген ойдамын, алайда әлі де болса өте сақ болу керек. Ухань қаласында танысым бар еді. Ол өзге жерге шыға алады деген сөз. Ол үшін өте қуаныштымын. Сәуірдің 8-і түнде Ухань қаласы мерекені атап өткендей болды. Эпидемияға қарсы күресте кірпік қақпай еңбек өткендер үшін қала өз құрметін көрсетті. Ал кеше көлік қозғалысын тежеу үшін орнатылған барлық бөгеттер алынып тасталды. Қауіпсіздік шаралары қатаң бақылауда. Барлық жолаушылардың дене қызуы мұқият тексеріліп отырады. Сонымен қатар ұялы телефонға жүктелген қосымша арқылы өткен 14 күннің ішінде азаматтың қайда барғаны анықталады. Егер жасыл түс жанса, денсаулығы жақсы екенін білдіреді. Егер тепловизорлармен өлшенген температура күдік тудырса, қосымша градусникпен тағы бір рет тексеріледі. Сәуірдің 8-і күні әуежайда 10 мың жолаушы легін тасымалдайтын шамамен 200-ге жуық рейс ұшатын болады. Алғашқы ұшақ Хайнань провинциясындағы Санья қаласына қонады. Сонымен қатар бүгіннен бастап автобус пен темір жол қатынасы да жандана бастады. Қаланың ашылуына қарамастан бұндағы тәртіп қатаң. Эпидемияның қайта басталмауы үшін барлық шаралар қолға алынған. Қоғамдық орындарда жиі дезинфекциялық жұмыстар жүргізіліп отырады. Әзірге енді менде бар ақпарат осы. Марал. Рахмет, бізбен тікелей байланыста болған Қытай еліндегі біздің меншікті тілшіміз Ботагөз Сырғабаева.